Таза Қазақстан экологиялық акциясы аясында сүйікті қалам атты арт челлендж бастау алды. Шығармашыл жұмысқа кімдер қатысты екен? Алда тамаша. Қала орталығында орналасқан жерасты өткелі 40 жыл шамасында халыққа қызмет етіп келеді. Объекті жаңарту мақсатында колледж студенттері қабырғаларға сурет салуға жиналған. Сантимес бұрын бюджеттен қаражат бөлініп, алдын ала сыланып, тазартылған. Қаламыздың колледждарының студенттері осы жерасты өткелінің қабырғаларын бояп, краскелеп, арман қарай мен жастарға сенемін атты тақырыпқа өздеріңіз көріп отырсыздар, әдемі-әдемі жазулар қалдырып жатыр. Кіреберістері, шығаберістері боянды. Арман қарай мен ойлаймын, қала тұрғындары да осы жерден жүргенде де біреуге бұл өнегелі жаңағы сөздер болатын болса, біреулер өткенде де бір қуана қарап өздеріне бір әсерлі, бір маңызды бір ойлар алама деген ойдамыз. Қабырға бояу челленджін көркем сурет колледжінің студенттері бастаған. Асхат Құсайыновтың айтуынша, студенттер креативті іске эстафета бойынша кіріседі. Кеше ғана осы челленджді инновациялық Еуразия колледжінің студенттері қабыл алды. Ертең олар өздерінің жұмыстарын аяқтайды, содан кейін Павлодар политехникалық колледжінің студенттері олардан осы эстафетаны қабыл алады. Әр қабырғада үш түрлі тақырыптағы суреттер салынуда. Бірі этностильде болса, өзгелері граффити мен жануарлардың бейнесі. Басты жаңашылдық көркем туындыларды заманауи элементтермен ерекшелеу. Бірінші қабырғада мағжан біздің қазақтың көрнекті ақыны, біздің алаш орданың мүшесі мағжан Жұмабаевтың «Мен жастарға сенемін» деген өлеңі әр түрлі жазуымен салынды. Граффити-стильмен жазылды. Шаһардың көркін ашатын туынды өміршен болып, тұрғындар қаламызға жанашыр болса деген тілек бар. Айзада Сағидолла, Медет Кәрім, Ертіс Ақпарат.